2019 жылы Павлодар еркін экономикалық аймақта 6 инвестициялық жобаның құрылысы басталды. Өткен жылы өңірге 500 миллиардқа жуық теңгенің инвестициясы салынған. Бұл оның алдыңдағы жылмен салыстырғанда 16,1% артық. Бүгін әкімдікте өткен алқа мәжілісінде индустриалды инновациялық даму басқармасы есеп берді. Дегенмен салада кем кетіктер жоқ емес. Өткен жылы Павлодар қаласында ірге тасы қаланған 6 жобаның 5-еуі 2020 жылға шегерілді. Екібастұз аумағында 5 ірі инвест жоба іске қосылды. Мәселен, Қазтамат кәсіпорны жаңа жылы жай ашып, 150 адамды жұмыспен қамтыған. Құны 11 миллиардқа жуықтайтын мұндай жобалар нағыз ірі инвест жобалар болып саналады. Ал облыс орталығында іске қосылған кәсіпорындардың ең қымбаты 2 миллиардтай теңге. Биылғы жылға жоспарланған жобалардың кейбірін тіпті инвест жоба деп айтуға болмайды, дейді облыс әкімі. Тоже на территории СЭС, то ДНП, производство дезинфицирующих средств. Это не проект, это увеличение действующего проекта. Да. Две номенклатуры поменяет, формулу поменяет, и это разве проект? Индустриалды инновациялық даму басқармасының басшысы Бауыржан Қаменовтың баяндауынша, биыл өңірге тартылатын инвестицияның көлемін 504 миллиард теңгеге жеткізу жоспары бар. Басқарма басшысының баяндамасын тыңдаған Болат Бақауов шетелдік инвесторларды тарту жұмыстардың жеткіліксіз екенін айтып, ренішін жасырмады. Вы вот эту болтовню, я извиняюсь за выражение, вам эти презентации... Бос сөздеріңізді қойыңыздар, сөзім үшін кешірім сұраймын. Елу компаниямен кездесу өткіздік деп, алаулатып, жалаулатып, тұсау кесер өткізгенін еш пайда жоқ. Нақты мәселелермен айналысып, барлығының шешімін табуға тұрысуларыңызға жет. Завтра они... Пример такой, как по Новопеку. Әкімнің ренжитін жөні бар. Өйткені кейбір инвесторлар қанша жағдайын жасауға тырысқанымен жеме-жемге келгенде кері бұрылып кетеді. Ал келген инвесторларды ұстап қалу дәл осы индустриалды инновациялық даму басқармасының жұмысы. Сіздерде қашанда Б нұсқасы болуы керек. Егер мына кәсіпкер айналысқысы келмесе, біз мүмкіндікті келесіне береміз. Келісім шартты бұзу туралы құжаттарыңызда дайын болуы қажет. Әйтпесе жерді 49 жылға жалға беріп қоясыздар да артынан оны таппай жүресіздер. Жалпы индустриалды инновациялық даму басқармасының былтырғы жұмыстарына әкімнің көңілі толмағаны алқа мәжілісінде анық байқалды. Өйткені басқарма 2019 жылы жоспарлаған жобаларын жүзеге асыра алмаған. Из 9 проектов, которые вы в этом году обещали, вы запустили один. Если вы будете так работать, то зачем нам управление? Жиын соңында аймақ басшысы инвестиция тарту жұмыстарын жандандыруды барлық қала және аудан әкімдеріне нықтап тапсырды. Былтырдан бері жоспарланған іске қосылуы тиіс кәсіпорындар биыл жұмысын бастайтын болсын деді. Жалпы салаға жауапты басшыларға жұмыстарын жетілдіру тапсырылды. Есенбек Санатұлы, Анатолий Класин, Ертіс ақпарат.